Бүгін бізде мына тыңайтқыштар берудің, жеміс ағаштарына тыңайтқыштар мен қоректендіру туралы видеолардың жалғасы. Ана жолы біздер бор элементтерін, мырыш, цинк элементтерін қалай қолдануды көрсеттім. Келесі кезекте мына бізде қараөрік сияқты, осы сияқты жеміс ағаштарына, сонымен қатар өрік ағаштарына өте маңызды. Онымен қатар шиеде де, онымен қатар черешняларда өте қатты маңызды бір элемент бар, ол кальций элементі. Осы кальций элементінің қай түрін қолданған дұрыс, қалай қолданамыз, сол туралы бүгін сөз етемін. Кальцийдің маңыздылығы неде? Мына сүйекті ұрықтыларда, сүйек дегеніміз мына ішіндегі дәні, алма, алмұрттарда оның ішінде семішкі сияқты кішкентай дән болса, мыналардікі кейбіреулер енді дәнек деп атайды оны. Ол сүйекті болып келеді. Сол сүйектің қалыптасу үшін кальций деген элемент өте маңызды. Егерде осы жемістің ішіндегі дәні қалыптаспаса, оны жеміс ағаштары не дейді? Бұларға болашағы жоқ деп, оларды ол жемістерін тастап жібереді. Сондықтан да кальций элементі жеткілікті болу керек. Сол кезде мына қараөрік сияқты, өрік ағаштары сияқты, және де черешня сияқты жеміс ағаштарында мына жемістердің түйіндерінің төгілуі болмайды. Сол үшін да кальций элементі өте маңызды. Енді кальций элементін қалай қолданамыз? Кальций элементін өте қатты тапшылық болса, хелат түріндегі кальцийді алып қолдануға болады. Хелат деген нәрсе жалпы ол қымбат жүретін нәрсе, сондықтан мен хелатты көп ұсынбаймын. Хелатсыз қолдануға мүмкіндігі болса, негізі хелат емес, қарапайым түрін алып қолдана берген дұрыс. Сол кезде кішкене арзан, тиімді болады. Қазір бізде мына жерде бір түрдегі не бар? Кальциевая селитра деген бар. Бұның құрамын азот бар, бұның құрамында және де кальций элементі бар. Кальций бұның құрамында өте жоғары болып келеді. 27% кальций құрайды, 14,9, шамамен 15%-ын азот құрайды. Бұл селитра болғанмен, бұл енді бұның негізгі бөлігін кальций құрайды. Сондықтан да бұл осы элементтерді, осы тыңайтқышты кальций элементінің жетіспеушілігінде әбден қолдануға болады. Кальциймен азықтандыруға осыны қолдануға болады. Көріп тұрғанымыздай 27% кальций оның құрамында. Кальциевая селитра деп аталады. Оны қалай қолданамыз? Қазір көрсетемін. Әрі қарай видео барысында бәрін көресіздер. Видеоның соңына дейін тамашалап арнаға жазылып қойыңыздар. Оны ашқан кезде кальциевая селитра деген мынандай түрде болады, міне. Әппақ. Оның бір ерекшелігі, бұл өте өртке қауіпті, өте жарылғыш болып келеді бұл. Өртке өте қауіпті, сондықтан да бұны сақтаған кезде оттан алыс ұстаған дұрыс. Енді қолдану жағына келетін болсақ, бұны біз жапырақтан бүркішке құйып, жапырақтан бүркіп қолданатын боламыз. Ал енді бұл кальциевая селитраны жерге суға ерітіп тамыр айналасына құйса да болады, бірақ та ол әдісті сирек қолданған дұрыс. Ол үшін алдымен топырақтың қышқылдығын тексеріп алған дұрыс. Егерде бізде топырақ қышқылында қандай да бір өзгешеліктер болса, мынау сияқты хлороз болатын жағдайлар болса, бұл кальциевая селитраны мүлде топырақтан қолданбаған дұрыс. Өйткені мына хлороз бар жерлерде топырақ сілтілігі жоғары деген сөз, немесе карбонатный топырақтар болуы мүмкін. Оның құрамында карбонат нелері болады, тұздары болады. Ол енді карбонат тұздары дегеніміз олар да кальций. Енді бұл жерде сұрақ туындауы мүмкін. Егерде карбонат топырақта көп болса, ол жерде қайдан кальцийдан қайдан тапшылық болуы мүмкін деп. Карбонатты топырақтарда да кальцийдан нелер болады, тапшылықтар болады. Өйткені топырақ құрамындағы карбонаттар ол мына жеміс ағаштарына қорытылуына ыңғайлы түрдегі кальций емес. Сондықтан да ол кальцийді осындай кальциевая селитра немесе хелат түріндегі кальциймен берген дұрыс. Ал енді егерде топырақты қышқылдығын тексерген болсаңыздар, топырақ қышқылдылығы 6 немесе 6,5-ға дейін болса, ол кезде топыраққа тамыр айналасына суға ерітіп, бұны 1 литр суға 20 грамын ерітіп, одан кейін тамыр айналасына құйсақ болады. Бірақ та ол қауіпті. Көп жағдайда егерде топырақтың қышқылдығын тексермей тұрып, бұл қауіпті. Егерде хлороз болып жатқан жағдайлар болса, ол кезде тіпті қолдануға болмайды. Ол кезде тек қана мына жапырақ арқылы қолдануымыз қажет. Жапырақ арқылы қолдану үшін бізде мына жерде
кальций селитрасын 10 граммнан 10 литр суға 10 граммнан 20 граммға дейін қолданамыз. Бізде бүрккішіміз егерде 20 граммды алатын болсақ, 20 граммды ерткіміз келсе 10 литр суға, бізде бүрккішіміз 15 литрлік, мына жерде 16 литрлік, 15 литрге дейін, мына жерге дейін құйсақ, сол кезде бұл жерде 20 граммын бұның қазір біз еретеміз. Ал егерде сіздерде 10 литрлік бүрккіш болса, ол кезде 10 литрлік бүрккіш болса 20 граммын ерткен дұрыс. Ал енді бізде 15 литрге мен 30 граммын ертемін. 30 граммын. Қазір көреміз қанша қасықпен. Бір қасығымыз 20 грамм екен. Осындай ас қасықпен қолдансаңыздар, грамм жоқ болса, бір ас қасықты салған кезде міне дәл-ме-дәл 20 грамм шықты. Біз енді тағы да жарты граммды қосамыз. Жарты қасықты қосамыз. Сол кезде міне 28 30 грамм, міне 30 граммымыз 15 литр суға кетеді. Содан шатыспаңыздар. Егерде 8 литр болса, соған сай тағы да оның дозасын тағы да азайту қажет. Енді бұны қалай ертеміз? Бұл кальциевый селитра жалпы неде де салқын суда да ериді, бірақ та алайда суды жылытып алып ерткен дұрыс. Жылы суда ерткен кезде жақсырақ ериді. Сондықтан да осы сияқты күн көзінде тұрған аздап жылған сулар болса болады, немесе газге жылытып алып, отқа жылытып алып, қолданып, соны жылы суды қолданған дұрысырек болады. Қазір мынаған құямын, сосын әрі қарай жалғастырамыз. Суды құйдым, жаңа ғана араластырамыз енді. Бұл тез ғана еру керек негізі. Еріп жатыр. Төбінде аз ғана түйіршіктер тұр. Негізі араластырмай тұрып ақ суға тигеннен тез еріп жатыр. Негізі кальциевый селитра негізі суға тез еритін сондай тыңайтқыш. Сондықтан да егерде жылы су болмаса, салқын суға да ерте берсе болады. Бүрккішке құймас бұрын толық еріген қадағалаймыз, қараймыз. Содан кейін бүрккішке құйып, судың жалпы көлемін қажетті мөлшерге жеткіземіз. Суымыздағы тыңайтқышымыз толық еріп болды. Тез ғана ериді бұл. Енді бұны бүрккішімізге құямыз. Одан кейін тағы да бұның үстіне су құйып, судың жалпы көлемін 15 литрға жеткіземін. Осы әдіспен бүрккішке құйып алып, жапырақтан бүркеміз. Кешкі салқында немесе таңғы уақыттарда жапырақ арқылы бүркіп, осы элементті қолданған кезде мына жеміс ағаштарына кальций тыңайтқышын беруге болады. Сонымен қатар бұл жерде тек қана қара өрік ағаштар емес, алмаға да бұлар маңызды, алма алмұрттарға да бүкіл жеміс ағаштарына бұны шаша беруге болады. Кальций деген негізі қызанақтар үшін де өте маңызды. Олардың ана ұштарындағы мынандай шіріктері болмайды, кальций жеткілікті болса. Және де алмаларда горькая ямчатость деген ауру бар. Жеміс піскен кезде ана қабық астында сондай шұңқыр болып, андай қышқылдық болады. Сондай шірік сияқты жағдайлар болады. Сол нәрсені де алдын алу үшін алма сияқты жеміс ағаштарына да осы кальций элементі өте қатты қажетті. Сондықтан да бүкіл бар жеміс ағаштарына қолданамыз. Сонымен қатар бұның құрамындағы азот элементі мына көктем кезеңінде өте қажет. Бұл жеміс ағаштарының үшін егерде біз тамыр айналасына көктемде азот тыңайтқыштарын берген болсақ та, бұл азот ешқандай артық болмайды. Өйткені жапырақтан беру арқылы азотты біз ешқашан артық бермейміз. Сондықтан да жапырақ арқылы бұларға бүкіл жеміс ағаштарына бұл пайдалы. Сонымен қатар қызанақ қиярларға да бұны шашсақ болады. Бүгінге осындай мәлімет. Арнаға жазылып, лайк батырмасын басып қойыңыздар. Келесі эфирде кездескенше.